Бүгін 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Ол күн 1997 жылдан бастап ресми бекітілген болатын. 1937-1939 жылдар аралығында Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ильяс Жансүгіров, Мағжан Жұмабаев, Міржақып Дулатов, Тұрар Рысқұлов, Халел Досмұхамедовтар және тағы да басқа қазақтың бас көтерер зиялы қауымы қуғын-сүргін құрбандарына айналды. 1937-1938 жылдар аралығында 103 мың адам қуғындалып, 27 мыңнан астам адам атылды. Елімізде жұмыс істеген 20-дан астам лагерде 800 мыңнан астам асыл азаматтарымыз азап шекті. НКВД-нің ерекше бұйрығымен қазақтың қамын ойлаған ұлт серкелеріне жөнсіз жала жабылып, аяусыз атылып, ит жеккенге айдалды. Ал олардың отбасылары қуғынға ұшырады. Баланың интеллектісі анасына байланысты. Ғалымдар балаға сананың анасы арқылы берілетінін айтады. Олардың айтуынша, интеллектінің дамуын анықтайтын гендер X хромосомасымен байланысты. Алайда саналылық барлық жағдайда гендермен байланыса бермейді. Миннесот университетінің ғалымдары анасымен тығыз байланыста болған. Баланың 2 жасында символикалық қиын ойындарды шешуге қабілетті болғанын айтады. Тағы бір қызықты зерттеу нәтижесі бойынша ұқыпты аналардың балалары зерек және есте сақтау қабілеті жоғары болатындығы анықталған. Бүкіл әлемде 1 маусым балаларды қорғау күні ретінде атап өтіледі. Оны өткізу жөнінде шешім 1949 жылдың қараша айында Халықаралық демократиялық әйелдер федерациясының арнайы сессиясында қабылданды. Алғаш рет Халықаралық балаларды қорғау күні 1950 жылы өткізілді. Біріккен ұлттар ұйымы бұл бастаманы дер кезінде қолдап, балалардың өмірін, құқығын, денсаулығын қорғауды өз қызметінің басты бағыттарының біріне айналдырды. Бүгінде біздің елде балалар құқығы заңмен бекітілген. Әр бала балабақшаларда, мектепте мемлекет тарапынан тегін тәрбие мен білім алуға құқылы.